Жарқынбек Амантайұлы, Павлодар облыстық мәслихатының депутаты. Бала кезімізде көзімізге жақсы көрінген мамандықтың бәрін еліктедік қой. Бірақ маған жаныма жақын, ерекше ұнайтын ол журналист болғым келетін. Бала кезімнен журналист болуды армандап, журналист сияқты әр саланың қыр-сырын меңгерген азамат болғым келетін. Әрине, мақсатыма жеттім деп ойлаймын. Журналистік салада 10 жылға жуық қызмет атқардым, және бұл менің ары қарайғы өмір жолыма үлкен сабақ, мектеп болды деп айтсам болады. Біздің өңірдегі тіл мамандарының ең сапалы мамандардың шоғырланған ордасы ол осы Павлодар мемлекеттік педагогикалық университеті. Алғаш рет мәшһүр тануды, мәшһүр жүсіпті зерттеуді ғылыми түрде негізге алған Сейфиддин Сүтжанов, түркологияның жілігін шағып майын ішкен, жалпы араб тілінің Әділбек Әміренов, Бекен Сағындықұлы, Қуаныш Ерғалиев, басқа Жанар Жұбантаева апайларымыз бар ғой, біздің мықты ұстаздарымыз. Сол кісілердің Рыскүл Шакаманова, Гүлнәр Сәрсеке, міне қандай кісілердің алдан білім алдық. Осы кісілердің тәліміне өте разымын. Жан-жақты білімді кеңейтуге мүмкіндік зор алдым. Мен тек қана журналист қана болып қалған жоқпын. Мен мұғалім де бола, мен аудармашы да бола, мен кез келген салаға біздің филологияның, филфакты оқытудың артықшылықтарын көріп жүрмін. Қоғамдық жұмысқа өте көп араластық, және соған біздің ұстаздар мүмкіндік берді. Үйретті. Уақыт берді кәдімгідей, еркіндік берді деген сияқты. Сондықтан қарыздарымыз ол үшін. Және бүгінде қоғамдық жұмыспен айналысып жүрміз әлі күнге дейін. Депутаттық дегеннің өзі қоғамдық жұмыс. Сондықтан осы жұмыстардың бәрінде негізгі фундамент, негізгі түп таған осы университеттің қабырғасына қаланды деп айтсам артық айтқандық емес. Әлі күнге дейін мен тығыз байланыстамын ұстаздармен. Әлі күнге дейін көбінің атын атамаймын. Мұғалім деп айтамын әлі күнге дейін. Сондықтан ол кісілердің жаңағы дендеріне саулық тілеймін, ризашылығымды білдіргім келеді.